Кентау қаласының 70 жылдық мерейтойына орай Шәмші Қалдаяқов атындағы Мәдениет сарайында Кентау кеше бүгін ертең атты ғылыми конференция өтті. Жиынға қала тұрғындары, өңірден келген қонақтар және ардагерлер қатысты. Басқосуда Кентаудың тарихы, жеткен жетістіктері және алдағы даму бағыты талқыланды. Сонымен қатар арнайы көрме ұйымдастырылып, қала тарихынан сыр шертетін құнды деректер көпшілік назарына ұсынылды. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Конференция барысында Кентау қаласының индустриялық өркендеуі мен мәдени дамуына қатысты маңызды пікірлер айтылды. Ардагерлер қаланың қалыптасу кезеңін еске алып, кейінгі ұрпаққа өсиет сөздерін жеткізді. Жастар қауымы өз кезегінде шаһардың болашағына үлес қосуға дайын екендіктерін білдірді. Шара аясында ашылған көрмеде Кентаудың тарихи фотосуреттері, құнды құжаттары мен экспонаттары қойылды. Қонақтар көрме арқылы қаланың өткені мен бүгінгі жетістіктерін тамашалады. Көпшілік бұл мерейтойдың жас ұрпаққа тағылым беретін маңызы зор екенін атап өтті. Қала көзімнің алдында өсті. Дәл осы жерде. Қалада басқа көп ұлтты араларында өстім. Қалаға өте жаным ашиды. Осы күнге дейін. Осы көзімнің алдында үлкен көркейіп келе жатыр. Қазақстан еліміз дами берсін. Спорт дамысын. Менің көзімнің алдында алғашқы студенттерім қазір 50-ден асты. Алғашқы тәрбиеген балдарым. Соңы қазір әлі тәрбиелеп жатыр 9-10 жасарлар. Қалалық жастарға үлкен сенемін. Біздің келешегіміз зор болады ғой деген сенімдемін. 70 жылдық мерейтой Кентау қаласының жаңа белестерге қадам басқанын көрсетеді. Қала тұрғындары ынтымақ пен бірліктің арқасында ilgері жылжып келе жатқанын жеткізді. Жиын соңында мерекелік концерт ұйымдастырылып, қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйланды. Бағдаулет Ерланұлы, Әбубәкір Нұрбайұлы, 77 News.